елімізді болашақ дамуында діннің алар маңызы қандай болу керек деп ойлайсыз? Біз жалпы діннен де тілден де айырыла жаздаған елміз, шынын айтсақ. Совет одағы кезінде тура орыстандыру мәселесі жүргізілді. Ол қазақтың тілі деген бір топ қана кішкенті қазақтың тілі, ол қайда шығады, кімге керек? Қазақтың шегересін ағырсыстан бұл тілдің керегі бар ма, жоқ па? Шында да бір жағын алып келген ондай бар, бірақ та біздің еліміз үшін, жұртымыз үшін, біздің тарихымыз, мәдениетіміз, санамыз, ғұрпымыз өзіміздің тілі арқылы ғана жеткізе аламыз. Кейбір қазақтың сөз оралымдарын, Абайдың сөздерін аударып көрші, орысшаға, қазақшаға, ағылшынға, басқа тілге. Ол мүмкін емес, себебі өзінің қасиеті бар. Сондықтан тіл жоғалатын болса, сонда қасиет те жоғалады. Сол сияқты дініміз. Біз мына тәуелсіздік жылдарында дінімізді қайтарып келе жатырмыз. Қазір қарап отырсаң, қазақ ешқашан дінінен айырылған емес екені көрініп отыр.